Сәлеметсіздер ме? Бұл Pride бағдарламасы. Қазақстанның атағын шығарған отандастарымызды іздестіру жұмыстары жалғасуда. Даладан шыққан шеберлердің бірі Кутюрье Игорь Гуляев. Оның қолынан шыққан киімдерді опера мен кино жұлдыздардың үстінен көруге болады. Тіпті басқа елдерде де талантты ешкімге ұқсамайтын суретші бірнеше қалада жұмыс істейді. Біз оны Мәскеу қаласында кездестірдік. Бұл қалада оның шоу-румы бар екен. Игорь Геннадьевич Гуляев 1969 жылы 25 сәуірде Никольский, қазіргі Сәтбаев қаласында дүниеге келген. Дизайнер, кутюрье, тележүргізуші, тері сән әлемінде жаңалық ашушы маман. Сән саласында көптеген сыйлықтар мен марапаттарға қол жеткізген. 2009 жылы Игорь Гуляевтің сән үйінің негізін қалады. Сол жылы брендтің дебюттік жиынтығы көрсетілді. Дизайнердің жұмыстары үлкен резонанс тудырды. Оның атымен қоса тері сән әлемінің жаңашылы деген атақ бірге айтыла басталды. 2010-2011 жылдары Гуляев бірнеше беделді сыйлықтардың лауреаты атанды. Оларды айтап айтатын болсақ, жыл дизайнері, ресейлік фэшн индустриясының дамуына қосқан үлесі үшін, үздіктері дизайнері, халықаралық жетістік, үздіктері бренді, тері кутюрьенің орыс атауы. Сондай-ақ 2001 жылы Игорь Милан сән апталығына қатысуға шақырту алып, гала көрсетілімде қатысқан алғашқы ресейлік дизайнер атанды. Игорь Гуляевтің қолынан шыққан дүниелерді Уитни Хьюстон және Монсеррат Кабальенің үстілерінен көруге болады. Басқа да атақты тұлғалар оның тіккен киімдерін киеді. Мысалы, Алла Пугачева, Арнелла Мути, Анна Нетребко, Лара Фабиан, Алена Бабенко, Николай Басков, Филипп Киркоров және тағы басқалар. Атап кетер болсақ, Игормен кездесу туралы келісі оңай болған жоқ. Маэстроның жұмыс кестесі өте тығыз екен. 1,5 жыл бойы келісі жүргізілді. Осы уақыт ішінде Гуляев әртүрлі қалаларда жүрді. Біз кездесетін күні таңертең ұшақтан түскен бет екен. Мұнда еңбекқорлықтың сыры неде? Бір құпиям бар. Қандай? Өздеріңіз білесіздер ғой. Мен Байқоңыр ғарыш айлағының қасында дүниеге келдім. Сонда менің түп тамырым қазақ. Қазақтардың барлығы бұлай жұмыс істемейді ғой. Мен дүниеге келген перзентхананың қасында зымыран жарылған болу керек. Ғарыш тәртібі ме? Соған байланысты сияқты. Келіспеске амал жоқ. Бірінші минутта-ақ бұл кездесуді күтуге тұрарлық екеніне көзім жетті. Бағдарлама кейіпкері мықты тұлға екен. Сәнге қызығушылық қашан оянды, қашаннан бері бұнымен айналысасыз? Мен дизайнер болам деп жоспар құрған емеспін. Мен музыкант болып өстім, шығармашылық адам болатынымды білгем. Есімде, 3 жастан бері. Ол қалай көрініс тапты? Бәрінде. Орындықта тұрып өлең оқыдыңыз ба? Менің отанымда жерлестерімнің, мені танитын адамдардың есінде. Земляки, все, кто знает меня и помнит. Мен бала кезімнен елдің алдында жүретінмін. Бұл рас. Балабақшада да, мектепте де, Байқоңыр кинотеатрының алдындағы алаңда да, барлық мейрамдарда, 7 қараша, 1 мамыр, 9 мамырда өлең айтады екенмін. Апам айтқанмын, есіңде ме деп. Мен шатасып 9 мамырда 1 мамырға арнап жаттап алған өлеңді айтып қойыппын. Мейрамдар қатар жүреді ғой. Мен шатастырып алыппын. Қатыспағам шарам жоқ. Менің айналамдағылар да сондай болды. Достарым да, көршілерім де. Кейін кейбірі жұмыс істей бастады. 14 жасымда бәріміз Горняк мәдениет сарайына келдік. Пришли все во дворец культуры Горняк. Его же, к сожалению, нет, снесли. Таня Евдокимова мені көріп отырсаң, сәлем жолдаймын. Өкінішке қарай мәдениет сарайын бұзып тастапты. Училище преподавала. Бәрі соған келді. Таня училищеден кейін сол жерде сабақ беруші еді. Биден үйірме болатын. Біз оған барып, диджейлер байқауына қатыстық. Сәтбаев қаласындағы шет аймақтағы өмірі ерекше өтті. Сән, музыкамен айналысып, көзге түскісі келді. Достарымыз өте сан ғой едік. Алда жүретін топ едік. Авангард үлгісі бойынша киіндік. Суға қайнатылған шалбарлар ма? Иә. Кеуде тұсынан тағылатын белдік. Қазіргі кезде сәнге айналған. Қазіргі тренд, қазіргі стрит стайл. Сол кезде үстімізде болатын. Тоқылған таңғыш брейк-дэнс, сол үшін талай рет жазаландық. Сән қой емес жігіттерден бе? Иә. Иракеза болды, шашымызды тақырлап алып тастадық. Шашымызға гель жағып ап, не істемедік десеңші?
Это был какой-то ужас. Сумдық еді, бірақ біз сан қой болдық. Жутко модными, я прям... Мен тренд ойлап табушы едім. Менде бел жоғары тұратын шалбарлар болды. Джинсы, белдіктер. Әкем жұмысқа кеткен кезде алып шығатынмын. Әке шешем де сан қой болды. Шкафтан әкемнің күртешесін шығарып, маған үлкен болса да киіп алатынмын. Оның қалпағында киіп, белесебет теуіп жүруші едім. Сол киімдермен бе? Иә. Керегі белесебет емес, көркем бейне еді. Біз музыка ойнатып, айналамызға ерекше жастарды жинадық. Қасымда ең сәнді қыздар болды. Мен музыкалық училищеге оқуға түстім. Қызықты тыңдармандарымыз болды. Ештеңе кездейсоқ емес. Мен киім тіге бастадым, өйткені маған сәнді киім жетіспейтін. Шалбарларды кесетінмін, джинсыды қиып, шолақ шалбар жасайтынмын. Комбинезон құрастырдым, оның да сәнді екенін білдім. Төменгі жағынан төрт бұрышпен бау жасадым. Кенгурудың қалтасы сияқты шықты, ал жеңнен капюшон жасадым. Апам тігетін, мен қалай жасау керегін содан білдім. Сонда сіз бәрінің есіндесіз ғой? Бәрінің есіндемін. Игорь Гуляев әлі күнге дейін қазақстандық достарымен араласады. Қазақстанмен байланысты естеліктер көп. Қазақстанда Игорьдің ағасы тұрады. Жас кездерінде екеуі бірге елдің бәрін сәнді киімдермен таңғалдырып жүретін. Гуляевтің негізгі жұмыс орны Петербургта. Киімдердің бәрі сол жақта тігіледі. Мәскеулік шоу-рум сән әлеміндегі өкілдердің бәріне дерлік таныс. Біз танысардың алдында опера әншісі Анна Нетребко бірнеше киімді сатып алды. Гуляевтің стилі оның талғамына сай келеді екен. Мен әртүрлімін. Сән үйіндегі бағыттарым әртүрлі. Интересное направление в модном доме. Классикадан бастап, авангардқа дейін. Бүгін жүріп қайтайық. Иә. Бүгін жастар киетін тек қана осы елдің жастары ғана емес. Жалпы айтам, мұндай киімдерді әлемнің кез келген мегаполисінің кез келген сәнқойы кие алады. Сіз дүние жүзі бойынша жұмыс істейсіз ғой, оның несіне таңғаламыз? Иә, көзге түскілері келетін адамдарға арналған «Уау стрит стайл». Айтпақшы, стрит стайл демекші, стрит стайл бойынша сіздің сүйікті қалаңыз қайсы? Мен үшін бұл Токио, Нью-Йорк. Қазір Мәскеуді жақсы көрем. Қатты өзгеріп кеткен. Мәскеуде көп емес, бірақ жастардың жаңа буынын көруге болады. Кешке жазғы уақытта байқалады. Көптеген қыз бен жігіттер қымбат болмаса да, талғаммен киініп жүреді. Мұнда көрсетілген киімдерді түрлі адамдар жасаған сияқты. Бірақ Гуляев атап өткендей, дизайнер біреу ғана, ол да өзі. Оған мүлдем бір-біріне ұқсамайтын қалалар мен адамдар шабыт береді. Мен Италияны жақсы көрем. Бірақ Италияда жастар емес, аға буын өкілдерінің киім үлгілері ұнайды. Маған жақсы киініп алған 70-80 жастағы аталар мен әжелер ұнайды. Оларға қарап ләззат аласың. Өйткені ондай адамдарға қарағанның өзі жақсы. Олар өздерін көрсете біледі. Содан рахат алады. Они умеют себя нести по жизни и кайфовать от этого. А бывает у вас? Бір аталарға қарап, оның жасында мен де оған ұқсағым келеді деген кездеріңіз болды ма? Мен ондайды көп ойлаймын. Рас па? Иә, маған жетекші әлемдік брендтердің жарнамасы ұнайды. Балдесарини ұнайды. Ақ шаштылардың бәрі жақсы көрінеді деп айта алмаймын. Бірақ олар нағыз еркек сияқты, тартымды. Бір дөрекілік байқалады. Маған сол қатты ұнайды. Жас пен уақытқа байланып қалмағандар ма? Иә, бұл керемет деп санаймын. Гуляев пен оның жұмыстары туралы айтқанда теріні қоса айтады. Терінің арқасында жерлесіміз жетістіктерге жете бастады. Мұнда мен теріден бастадым. Сондықтан мен теріні ұмытпаймын. Қазір дағдарыс кезі, сондықтан 2000-80-90 жылдардағы сән қайта оралды. Жасанды тері сұранысқа ие. Мен жасанды ішік тігем. Кейде жасанды тондар табиғи, таза тондарға қарағанда сәнді болып келеді. Даже более
интереснее, чем натуральные, но... Қазір біз кезгелген термен жұмыс дейміз. Ол бағасы қымбат емес қоян терісі болуы мүмкін. Қара күзен терісін қосуға болады. С норкой, кролик. Мынау қоян терісі қымбат көрінеді. Ия, көз тартарлық. Ия, көз тартады. Мен әр түрлісін жасаймын. Түрлі фактураны араластырам. Былай, мұнда викинг пен қазақи үлгілерді көруге болады. Көңілді, е? Көңілгейді көтереді. Настроение. Настроение. Неше түрліні көруге болады екен. Есіктен кіре сала көңілгейін көтерледі. Киімдердің көбін күнделікті өмірде кие алмайтының рас. Көңіл күйіңіздің қандай екеніне байланысты. Ал мұнда керемет әсерге бөленесің. Маған даналап жасаған ұнайды. Көңіл күйді көтеру үшін. Езуіңе күлкі үйретін киімдер. Маған термен жұмыс деген қатты ұнайды. Бояуларды араластырып, фактураларды қосып дегендей. Сочетать краски, сочетать фактуры. Мне это нравится. Маған сол ұнайды. Сочетать, не сочетаем. Араластыруға келмейтін заттарды қосып, сәнді хештектерді ойлап шығарам. Гуляевтың жұмысы бірнеше қалаларда қызғыз ғайнып жатыр. Бірінші орында әрине Мәскеу мен Питер. Питерде сәнді үйім, шоу-рум, өндіріс бар. Мәскеуде жеке шоу-рум бар. Сонымен қатар сән ателесі, дизайн студиясы, бутик бар. Қазір мұнда жөнде жұмыстары жүріп жатыр. Астыңғы қабатта. Жақын арада ол жерде ателье болады. Менің жұмыс бөлмемде де көп ұзамай жөндеу жұмыстары аяқталады. Сол жақта қонақтарды қарсы алатын болам. Дубайда да фирмалық монобрендті бутик бар. Ол жақта да елде де сатып жатырмыз. Әлемдік шоурумдар бізбен ақырындап жұмыс істей бастағандарына қуанам. Потихоньку, но начинают с нами работать. Біздің таныстығымыздың алдында Игорь Парижге барған. Бірақ қандай жоба екенін айтуға келіспеді. Тым алға кетпей-ақ қояйық. Ең алғашқы тіккен киіміңіз есіңізде ме? Қайта тігіп алған джинсыңызды айтпаймын. Тапсырысқа алған алғашқы киімді айтам. Кімге тігіп едіңіз? Мен ең бірінші тіккен жейдем есімде, оны бірден сатып жібердім. Қашан болды? Жасыңыз неше деді? 14 жас. Бұл менің алғашқы оқиғам. Содан бәрі басталды. Мен оны тігіп, сатып жібердім. Кімге сатқаным, қаншаға сатқаным есімде. Рас па? Я, 14 рубльге. Лена Бурлаковаға. Ленка, сәлем. Осының бәріне итермелеген сен. Сол жидені сақтап қойдым екен? Білмейм. Сақтаса керемет болар еді. Мен соны киіп шығып едім, сатшы деп қоймады. Сатпаймын десем де сатшы деп болмай қойды. Мен оны өзім тіктім деп айтсам да сат деп жабысты. Мен сатпаймын дедім. Бұны ақшаға сатып аламыз. Мен саған ақша берем. Біз сол ақшаға мата сатып аламыз. Мата алып өзіңе тігіп аласың деді. Сөйтіп ең бірінші жидемді солай саттым. Біз барып, мата сатып алдық. Мен өзіме тура сонда жейде тігіп алдым. Сәл ғана өзгерттім. Бірінші тігін машинасы қандай болды? Менде әлі бар, иә. Қандай машина? Подольск Зингер машинесі. Менің қала сыртындағы үйімде. Сақтап жүрмін, көзімнің қарашығындай сақтаймын. Естелік ретінде сән үйімде қойып қоям. Она мне будет в модном доме просто в колбе в какой-нибудь стоять, просто как память. Суретші көріп қолданған дүниелерінің бәрінен шабыт таба алады. Тіпті тігін машинасы туралы өзінің жақын достары сияқты айтады. Менің бір тігін машинам бар, маған сыйға берген. Зингер, 1870 жылға. Тіпті майы да, қайшысы да, инелерді бәрі су жаңа қапталған. Бәрін тігет, жұмыс дейді. Машинаны қайта құрып керек жоқ, көрпе де тігеді. Не надо перестраивать, они от одеяла до только строчку, плотной строчки. Джинсыды төрт қабат тігіп шығады. Көрпені де, күртешені де. Есімде кеңес күпәйкесін алғанмын. Тогда, как назывались, фуфайки эти такие, наши советские? Ватники. Мақталы кеудешеме? Я. Ол кезде синтепон сияқты жоқ еді ғой. Мен мақтаны алып, матамен қаптап, сырып тігетінмін. Сөйтіп мамықтан жасалған сырт киім пуховик шығатын. Сән циклды дейді. Гуляев бұл индустрияның кәсіпқой маманы, бұл сөзді растайды. Кез келген кезеңде сәнді болғыңыз келсе, ештеңені лақтырмаңыз. Бәрі қайта оралды.
бәрі қайта келді. Мен сұхбат бергенде әрдайым айтып отырам. Біз кеңес одағында өмір сүрген кезде бізге сәнді емессіңдер дейтін. Бізде солай ойлаушы едік. Қазіргі әлемдік стрит стайл кеңес одағындағының көшірмелері. Советского Союза. Все, что делается сегодня мир. Қазіргі таңдағы әлемдік бренд деген менің жас кезімде көрген киімдердің 99% көшірмесі. Біз ілгерішілміз. Мен үнемі айтам, менің апам Қазақстандағы сәнқой әйелдердің бірі болатын. Қазірде сәнді киінеді. Сол кезде менің апамның гардеробында сәнді француз әйелінде қандай киімдер болса, сондай киімдер ілініп тұратын. Сізге бала кезіңізде, жас кезіңізде қолыңыздан келмейді деп айтып еді? Что-то не как у людей. Мен бас кезінде ешкінге ештеңе айтқан емеспін. Жасырын түрде ұстадым. Бір түрлі қызық көрінетін. Жігіттің киім тігетіні қызық көрінді. Мен ақша табалатынымды түсіндім. Қомақты ақша табатынымды білдім. Әке шешемнен де көп табамын дедім. Атанама көп нәрсе алып бере алам. Өзіме де, достарыма да. Достарымды мейрамханаға апардым. Достарыма, құрбыларыма керек заттарын әпердім. Училищеге таксимен баратынмын. Таңертең автобекетке келетінмін. Автобус керек жоқ. Таксимен барайық дейтінмін. Мен басқаша өмір сүре алатынымды түсіндім. Кеңестік кезеңде оқыған студенттерге қарағанда. Нежели студенты советского периода. Демалуға, шетелге саяхаттай алатын дәрежеге жеттім. Қазіргі жетістіктің негізі отбасында қаланған. Игорь Гуляев өзінің әке-шешесін сән, стиль бойынша алғашқы ұстаздар деп санайды. Нина Семенова мен танысудың сәті түсті. Мен далаға ешқашан басқа елдер сияқты шыға алмайтынмын. Әйелдер көйлек, халат кие салып орындықтарда отырушы еді ғой, мен шықпайтынмын. Өзімді толық қалпына келтірмейінше, шашымды жинамайынша, көшеге шықпайтынмын. Жұмысқа да дайындалып шығатынмын. Ол кезде компартияның қалалық комитеті болатын. Адамдар бір-бірмен араласушы еді. Мен жақсы киініп жүруге тиіс едім. Жақсы киінгенді жақсы көрем. Киімді өзім тіктім. Игорь да менімен бірге түні бойы тігетін, түні бойы қасында отырушы еді. Мен түнгі үшке дейін тіксем, ол да отыратын. Мен ұлыма ұйықта, таңертең ерте тұруын керек десем, жоқ апа, мен сенің қасыңда отырамын дейтін. Нина Семеновна өзінің қолымен өзіне, жақындарына киім тігетін. Балалары кішкентай кездерінен бастап сәнге жақын болды. Ол келе жатып адамдардың үстіне қарайтын. Маған соны ұнады. Біреудің үстінен әдемі көйлек көрсе, маған жүгіріп келіп, ана кісінің алдына шығып, қалай тігілгенін көріп алып, қайтадан маған жүгіріп келіп, апа, апа, сен де өзіңе осындай көйлек тігіп ал деуші еді. Отбасылық фотода соны сөйлейді. Иә, бұл Игорьдің мектепте оқыған кезі, октябрят болған кезі. Расымен де сәнді киініпті. Олар басқалардың ішінен ерекшеленіп тұрушы еді. Мектептегілер Гуляевтар көзге түседі десті. Үлгілерді қайдан алдыңыз? Бәрі ойдан, мен неше түрлі костюмдерді тіктім. Ол киімдерін көрсетердің алдында мені шақырады. Оның жұмыстарын алдымен мен қараймын. Егер апасы құптаса, тігеді. Егер апасы мына жер ұнамайды немесе үндемей қалса, бір гәп бар деген сөз. Гуляев ата-анасы туралы зор махаббатпен, сүйіспеншілікпен айтады. Олардың отбасыларының бастан өткендерінен фильмге сценарий жазуға болады. Ең үлкен сый атанам. Әкең мен шешең. Мен Құдайға осы сый үшін алғысым шексіз. Маған лайық адамдар дүниеге әкеліп, тәрбиелеп өсірді. Өйткені бұл керемет сый. Өмір бойы атанаңмен мақтанып жүргенге не жетсін? Өкінішке қарай әкем жоқ, жатқан жері жайлы болсын. Мен бақытты бала болдым, махаббатқа бөленіп өстім. Мен егер мүмкіндік болып жатса, егер ақшам болса, әке-шешем жайлы кітап жазып, фильм түсіремін дедім. Менің әкем балалар үйінде тәрбиеленген. Оның анасы соғыс кезінде ашаршылықтан көз жұмған, әкесі соғыста қаза тапты. Ол кезде өзі бір жаста болатын.
Ол балалар үйінде өсті. Балалар үйінен қашып кеткен, екі рет қайтадан балалар үйіне қайтарған көрінеді. Одан кейін 16-17 жасында оны әскерге жіберді. Әскерден соң оны Қазақстанға жіберіпті. Сәтбаев ауданындағы Рудник деген ауылға. Мен сол жерде дүниеге келгенмін. Қазір бәрін бұзып тастаған. Ал менің апам зиялы отбасында дүниеге келген. Родилась в интеллигентной породистой семье в Киеве. Киевте. Әкесі австро-венгр, ал шешесі украинка. Соғыстан кейін Трансильванияда тұрған. Киевке оралып, соғыстан кейінгі Киевте тұрды. Отбасы ауқатты болса да, апам қиын уақытта отбасына қиын екенін түсініп, апам қайсар батыл болса да, ештеңе деместен, комсомолдық жолдама бойынша пойызға отырып, құрбыларымен бірге тың игеруге аттанып кетеді. Сел на поезд по комсомольской путевке и поехала на Целину со своими подружками. Приехала... Келгеннен соң, вокзалдың қасында тұратын бір әжейдің үйіндегі бір бөлмені жалдайды. Әкем сол кезде сол бөлмені босатып жатыр екен. Ал апам көшіп келіп жатқан. Сөйтіп кездескен бе? Ол кілтті тапсырып тұрып, апамды көргеннен кейін мен бұл жерден көшпеймін деген. Үш күннен соң екеуі үйленіп, 45 жыл махаббат пен сыйластықта өмір сүрді. Әке шешемнің бастарынан өткен оқиға туралы ертегі іспеттес. Керемет, көзіңе жас келеді екен. Иә, таңғажайып оқиға. Анам қарапайым жігіт менің әкемді сымбатты, сәнқой, атақты шахтерге айналдырды. Из моего папы денди красивого, стильного мужчину, известного. Оның суреттері Қазақстан еліндегі барлық құрмет тақталарында ілініп тұрды. Почета города и страны Казахстана. Мұндай отбасыда қарапайым бала Игорь болып қалуы мүмкін емес еді. Өзі атап өткендей, ол шынайы. Кезгелген адам сияқты ол бұрын кездесіп көрмеген, бірақ экран жұлдызы ретінде ғана танитын адамдарды көргенде қысылатыны рас. Уитни Хьюстонның алдында тұрғанда қолым дірілдеп кеткен. Ауылдан шыққан баланың теледидарда көрген, Байқоңыр кинотеатрында Оққағар фильміне келген кезде көрген жұлдызға қарап тұрғанына сене алмадым. Уитни Хьюстонның маған қарап, менімен сөйлесу мүмкін бе? Мен түсінбеймін дедім. Орысшамды да, ағылшынымды да ұмытып қалдым. Ол менің қолымды алды да, мен де сен сияқты адаммын, сабаңа түс деді. Бұл бір ғана сөйлем менің санама қатты әсер етті. Одан кейін жақында өмірден өткен Монсеррат Кабалемен де сондай жағдай болды. Мен бір бұйым жасап бергенмін. Ол айнаға келді, қарасам көзінен жас ағып тұр екен. Сен үшін не істей аламын деді. Сіз бәрін істедіңіз дедім. Түсінесіз бе, олар басқа санат, басқа деңгейдегі адамдар. Оларда шынайылық бар. Ондайды ақшаға сатып алуға болмайды. Менің не айтқым келгенін түсіндіңіз ғой. Мұндай әңгімелерді естіп, үсті басын тітіркеніп кетті. Гуляевтың әңгімелері жетіп артылады. Таңдап алып, тыңдай бер. Өте қызықты оқиға, үнемі айтып жүрем. Менің сүйікті әншім Алла Борисовна Пугачева жайлы оқиға. Қазіргі досым Игорь Николаев туралы. Мен оларға сендермен ылғи да сөйлесетінмін деп айтам. Балалық шағымда олармен сөйлестім. Менің үйіме келіп кеткен достарым бәрі білетін. Алла мен Игорьдің өнеріне табынушылардың қатарындамын. Пианинаның үстінде бір плакат ілулі тұратын. Джинс күртешесін киген Алла Пугачева, рокер сияқты. Сол плакат есімде, есіңізде ме? Иә. Темір тағылған, менде де болған. Иә, джинс күртешесінде. Күйтабақ ойнатылып тұратын. Жеке өмірде бақыт тілеймін деген. Қалай екенін білмеймін. Игорь екеуміз қатты ұқсаспыз. Менің де шаш үлгім сондай болған. Бұйра, дода шаш, морт. Маған көбі Николаевқа ұқсайсың деген. Мен соған қуанып қалатынмын. Мен апама айтып отыратынмын. Мен музыка шығардым. Олардың әндерінің жалғасын ойлап табатынмын. Егер Мәскеуде тұрсам, олар менің достарым болар еді дегенім бар. Содан кейін жылдар өтті. Юрмалада маған Игорь Николаев келіп,
Игоряша, сенімен танысқым келеді, деді. Игоряша, я хочу с тобой познакомиться уже. Мен күліп тұрдым. Қайта менің сенімен танысқым келгеніне 25 жыл болды, дедім. Игоряша. Ол, менің әйелім сен туралы айтып қоймады. Жақсы адам, деді. Бәрі солай деп жүр. Бірақ Юля сені жақсы адам деп айтып қоймады. Талантты, деді. Мен Игоряша. Бұған қаншалықты риза екенімді білмейсің ғой, дедім. Мен 25 жыл бойы сенің, 30 жыл бойы Алланың өнеріне тәнті болып келем. Или 30 за Аллой. Мне поверить тіпті сен екеніңе сен алмай тұрмын. Біз түні бойы отырып, бір-бірімізге жылы лебіздерімізді білдірдік. Мен ішімші балшы, өз көзіме сен алмай тұрмын десем, қой болды дейді. Содан бері доспыз. Біздің жолдарымыздың тоғысқанына шексіз қуаныштымын. Сондай-ақ Примадонна мен де жолдарымыз тоғысып, онымен танысқаныма дән ризамын. Я познакомился, и мои дороги пересеклись с Примадонной. Я... Ол әйелді, адамды, тұлғаны жақсы көрем. Человек обожает эту личность. Она это знает. Ол бұны білет. Оған қайран қалам. Восхищался, восхищаюсь. И всегда говорю... Мен әрдайым мына сөзді аузымнан тастамаймын. Құдайға, атанама осы өмірім үшін рахмет. Менің тұлға болып қалыптасуыма Алла Пугачеваға рахмет деймін. Тағы бір жүрек тебірентерлік оқиға әріптесі, ұстазы, алғашқы кеңестік кутурье Вячеслав Зайцевпен кездесу оқиғасы. Мәскеуде бірінші бутигім ашылғанда есік айқара ашылып, Слава Зайцевтің өзі кіріп келді. Мен үшін бұл көңіл жібітетін сәт еді. Бала кезінде экраннан көз алмай оның әрбір эфирін, әрбір бағдарламасын тамашалаған кезде, онымен тіпті танысуды ойламайсың ғой. Даже не мечтаешь о знакомстве с ним. Приходит этот человек. Сөйтіп сол адамның өзі келді. Мен Вячеслав Михайлович, мен тіпті елестете алмағанмын. Тіпті сен алмадым, сен алмаймын да. Рахмет. Сол адам. Я для себя сен үшін славамын, деді. Мы будем разговаривать. Бір-бірімізге сен дей берейік, деді. Саған қарап жүрмін. Жарайсың. Біздің елімізде сен сияқты адамдардың пайда болғанына мақтанам. Сенің киім үлгілеріңді көрдім. Fashion TV-да Париждегі киім көрсетілімін көрдім. Ресейде білікті мамандардың пайда болғанына ризамын, деді. У нас в России появились достойные имена. Слезы на көзіме жас келді. Сенің мамандығың бойынша істейтін адам, жоғарғы деңгейдегі маманы солай деген керемет емес пе? Мен үшін, жоқ, бәрі үшін Гагаринмен бірдей. Түрлі идеялармен шабыт сыйлайтын жанмен шай ішіп уақыт өткізу керемет ләззатқа бөлейді. Игорь Гуляевтің айтқандарын бір бағдарламаға сыйғызу мүмкін емес. Сән тақырыбына байланысты кәсіпқой маманнан кеңес алғыңыз келе ме? Бәрі қайтып келеді. Тек иығы өзгереді, шалбардың ені мен ұзындығы өзгереді. Тағы да ұсақ түйектер. Қазір тек қана тар немесе тек қана кең сәнді деген ұғым жоқ. Сегодня нет такого, что в моде только узкое, только широкое. Сегодня клиша уже держится. Клиш шалбарлар сәнге айналғанына бірнеше жыл болды. Олар үлкен әрі кең болуы мүмкін. Жоғары немесе төмен орналасқан бел, үлкен иық. Кейбірі үйрен салмай жатады. Кейбірі оверсайз ғып киеді. Қысқа күртке болуы мүмкін. Ұзын пәлте болуы мүмкін. Осындай кездесуден ғарыштан қуат алғандай болдым. Енді жақсы дүние жасағын келеді, мейрам болса екен дейсің, оның да күн алыс емес. Сәлем отан, қалғалай отаным. Мен жерлестерімді, Қазақстан аумағында тұратын қазақстандықтарды құттықтаймын. Қазақстан гүлденіп өркендесе екен деймін. Республикама әл ауқат, молшылық тілеймін. Туған қалама рахмет. Бәріне рахмет. Әр адамға бақыт, сәттілік, махаббат тілеймін. Әр отбасыға бақыт тілеймін. Әр отбасыға денсаулық тілеймін. Әр үйде махаббат пен молшылық болсын. Сәлем жолдаймын, Игорь Гуляев. Мен де сіздермен қоштасам. Сіздермен болған Алевтина Мадиярова. Келесі кездескенше.